Құрметті көрермен, біздің редакциямызға тікелей байланысып, өздеріңізді толғандырған мәселелерді ортаға салуға болатынын білесіздер. Дәл қазір студиямызға хабарласқан көрерменіміз бар. Режиссерларымыздың хабарлауынша, Сәрби Боранбаева деген азаматша хабарласып тұр. Батыс Қазақстан облысынан екен, сәлеметсіз бе? Әне, сәлеметсіз бе? Айта беріңіз, өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданы Шағаш ауылында тұрамын. Дәрігерлік пунктің жанында тұрамын, бір бөлмелі үйде. Төрт балам бар, бір балам екінші группада мүгедектік жәрдемақы алады. Енді жылма жыл аудан әкіміне барып, жағдайымды айтып, бір бөлмелі үй жалғауға жылма жыл барады. Жағдайымды жасайлы, материалдық көмек берем деп шығарып салат, ешқандай көмек жоқ, сондықтан сіздерге хабарласып отырмын. Хабарласқаныңызға рахмет. Біздің тілшілеріміз құзырлы мекеме өкілдерімен хабарласып, эфир барысында жауабын білуге тырысады. Жаңалықтардың басында тікелей эфирге Батыс Қазақстан облысынан көрерменіміз хабарласты. Қаратөбе ауданы Үшағаш ауылының тұрғыны Сәрби Боранбаеваның төрт баласы бар, бір баласы екінші топтағы мүгедек. Көп балалы ананы баспана жайы толғандырады. Ұлттық арна тілшілері мәселенің шешімін білу үшін құзырлы мекеме хабарласты. Қазір бізбен Қаратөбе ауданы әкімінің орынбасары Рашид Иманғалиев байланысқа шықпақ. Қайырлы күн, Рашид Нәсіпқалиұлы. Саламатсыз. Сәрби Боранбаеваның мәселесіне қанық боларсыз. Көп балалы ананың баспана мәселесін шешіп беруге қауқарлысыздар ма? Жалпы бұл азаматшаның мәселесімен біздер толық таныспыз. Былтыр жылы бұл азаматша аудан әкімдігіне арыз жазып жолданған болатын. Соған байланысты ауылдық округ әкімдіктерінен мамандар барып, тұрғын үйдің жағдайымен, ғимараттармен танысып келді. Алайда бұл кісі сұрайтыны жаңағы үйлерін аумағын кеңейтіп, сол үшін құрылыс материалдарын сұрайды. Бұған байланысты енді біздерде қазақстанда аудандық бюджетте жеке тұрғын үйлерді құрылыс материалдарын сатып алып беруге арнайы жалпы жеке адамдарға қаражат қаралмайды. Сондықтан да бұл мүмкін емес, бірақ та бұл кісіні біздер қараусыз қалдырмай, мүмкіндігіне қарай көмектесетін боламыз құрылыс материалдарымен. Құрылыс материалдарымен көмектесесіздер, жалпы көмек болады ғой? Жалпы көмексіз қалдырмаймыз, әрине көмектесетін боламыз. Құрылыс материалдары жаңағы болған жағдайда көмектесуін сұраған ғой, ол кісінің өзінің өтініші бойынша. Соған байланысты қараусын қарастырылуда. Рахмет, Рашид Несіпқалиұлы, көрермен мәселесіне қатысты ресми жауап берген Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданы әкімінің орынбасары болатын.